Армысыздар, құрметті де қадірменді қауым. Бейнероликтің басында көрсетілгендей, онлайн дәрісіміздің тақырыбы Семейдің мәдени өмірі. Семей өңірі ертеден еліміздегі өнер мен білім кеңінен қанат жайып өрістеген, мәдениет саласының дамуы жағынан көш басында тұрған аймақ екені әмбеге аян. Мазмұны терең, құйқалы жырларымен жұртты тәнті етіп, жүректерге жол тапқан ақындар, сазы естіген жанның көңіл қылын шертіп, сарыны сүйегіңді балқытатын дара шығармалары талайды тамсандырған әншілер мен күйшілер осы өлкеде дүние есігін ашып ғұмыр кешкен. Мұнымен қатар қазақ театрының шежіресі өңіріміздің киелі топырағынан бастау алғаны мәлім. 1917 жылы Ойғұдық жайлауында ең алғаш сахна құрылып, әдебиет алыбы Мұхтар Әуезовтің жетекшілік етуімен Еңлік Кебек трагедиясының қойылуы бұл сөзімізге нақты дәлел. Осы бір еліміздің тарихындағы елеулі оқиғадан кейін 3 жыл өткенде Ес аймақ ұйымы құрылды. Мәдени ағартушылық бағытта қызмет атқарып, Әмре Қашаубаев, Иса Байзақ, Жұмат Шанин, Қалибек Қуанышбаев сынды тарландардың таланты мен қайратын ортақ арнаға тоғыстырған бірлестік сол заманда қалың жұртшылыққа танымал айрықша құбылысқа айналды. Араға ондаған жыл салып Қазақстан аумағында тұңғыш кәсіби театр ашылды. Дәрістің екінші бөлімінде бұл жайлы толығырақ айтамын. Ал әзірге сөз арнасын сәл бұрып қаламыздағы музейлердің тарихын һәм бүгінгі сипатын барынша ақшамдап баян етпекпін. Еліміздегі мұндай мекеменің ең көнесінің бірі біздің қаламызда орналасқан Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейі деп аталады. Негізі 1883 жылы қаланған. Музей ашу жайлы бастаманы жүзеге асырған Евгений Михайлис, Нифонт Долгополов, Николай Кончин сынды жер аударылған демократтар. Мекеме құрылған уақытынан бастап бүгінгі дейін мекен жайын 8 рет ауыстырған екен. Қазіргі орналасқан ғимаратқа 1978 жылы көшірілген. Кезінде губернатор үйі, бостандық үйі деп аталған тарихи ескерткіштер қатарына жататын бұл нысанның өткені жайлы жан-жақты мағлұматқа музейдің Facebook-тегі парақшасында жарияланған Семей аймағының тарихы ғылыми зерттеу бөлімінің маманы Қарамбаева Меруерт Мағжанқызының «Семей живая история» атты мақаласынан оқып шығып қаныға аласыздар. Жұмыс істей бастаған кезде музей қорында зоология, ботаника, минералогия, этнография салалары бойынша түгел саны 2500-дей ғана жәдігер болыпты. Қазіргі таңда 120 мыңдай жәдігер бар. Солардың арасындағы ең құндыларына Шілікті жазығындағы Бәйгетөбе қорғанынан табылған алтын адамның ғылыми реконструкциясы жатады. Бұл жәдігер туралы жасаған бейне экскурсия музейдің Facebook-тегі парақшасында жарияланған. Музейде палеонтология мен геология, табиғат, археология мен этнография, өлкенің тарихы, алаш идеясы тәуелсіздік тұғыры, Семей ядролық сынақ полигоны сынды тақырыптарды қамтыған 6 тұрақты экспозиция залы мен көрме залы жұмыс істеп келеді. Бұған көптеген құнды кітаптар жинақталған ғылыми кітапхананы, қалалық мәдениет сарайындағы ерлік және еңбек даңқы бөлімі мен Аягөз, Үржар, Абай аудандарындағы филиалдар мен Үржар ауданы Қабанбай ауылындағы бөлімшені қосыңыз. Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейінің құрылған кезі туралы сөз еткенде, Абай атамыздың музей жұмысына өз үлесін қосқанын да айта кетпеске болмас. Нақты айтқанда, ұлы ойшыл музей қорына ондаған жәдігер өткізген екен. Абай өлкетану музейіне ат салысқан атты мақалада осы тақырып мейлінше ашылған. Материал авторы музейдің көпшілікпен экскурсиялық жұмыстар бөлімінің меңгерушісі Садықова Шынар Мұратқызы. Әлбетте бұл мақалада музейіміздің Facebook-тегі парақшасында жұртшылық назарына ұсынылған. Семей қаласының тарихи өлкетану музейінің өткені жайлы әңгімелей келе, ұлы ақынның өңіріміздің мәдени өміріне қосқан үлесіне қысқаша тоқталдым. Енді ғұлама ойшылдың есімін иеленген іргелі мекемелердің бірі Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейі жайында айтпақпын. Абай музейі Дана хакімнің туғанына 95 жыл толуына орай ұйымдастырылып, 1940 жылы ашылды. Құрылған сәтінен бастап 1944 жылға дейін Бекбай Байысовтың үйінде орналасқан. Бұл ғимараттың қазіргі мекенжайы Жамақаев көшесі 83. Ал 1944-1967 жылдар аралығында Әнияр Молдабайұлының үйінде орын тепкен. Бұл нысанның мекенжайы Бөгенбай көшесі 132. Жалпы ауданы 6400 гектарды құрайтын Жидебай қорығында тарих және мәдениет ескерткіштері мен киелі орындар орналасқан.
Олардың арасында Абай Шәкәрім мавзолей кешені, Еркежан зираты, Құдайберді зере Олжан зират қорғаны, Зұлғарыш қыстауы Ақбаз, Кеңгірбай, яғни Биата мазары, Құнанбай құдығы сияқты нысандар бар. Музей құрамындағы тарих және мәдениет ескерткіштерінің 8-і музейлендірілген. Қорық музейдің негізгі қорындағы жәдігерлердің аса құндыларының қатарына 1885 жылы Абайдың өлкетану музейіне тапсырған заттары жатады. Аталмыш заттардың 30-ға жуығы музей қорында сақтаулы. Бүгінгі таңда қаламыздың мәдени өмірінде өзіндік орны бар мекеменің тағы бірі Невзоровтар отбасы атындағы бейнелі өнер музейі. Аталмыш мәдениет ошағының тарихы 1985 жылы Семейдің тарихи өлкетану музейінің ғылыми көркем өнер бөлімі болып құрылған сәтінен басталады. Осы жылы Қазақстан бейнелі өнері көрмесі ұйымдастырылып, бөлім қалың жұртшылыққа таныстырылды. Көп ұзамай Семейде Боголюбов, Туржанский, Касаткин, Бакшеев, Кончаловский, Лебедев сияқты көне суретшілердің туындылары пайда болды. Барлығы музей қорын толықтырды. Осылайша бейнелі өнері топтамасы біртіндеп өсті. Музей тарихындағы ерекше оқиға 1986 жылы мәскеулік коллекционер Юлий Владимирович Невзоровпен кездесу болды. Семейлік мұражайға Невзоровтар отбасы көрмеге келген топтамасын толығымен тарту еткен. Әлбетте сыйлықтар легі мұнымен шектелмеді. Невзоровтар отбасы 569 бейнелі өнері туындысын, оның ішінде 177 кескіндеме картинасын сыйлады. 1988 жылы сол кездегі Қазақ КССР министрлер кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолы қойылған Семей облыстық бейнелі өнері музейін ашу туралы жарлығына сәйкес музей статусына ие болды. Ал 1991 жылы музейге Невзоровтар отбасы аты берілді. Семей қаласында 1971 жылы жазушы Федор Михайлович Достоевскийдің әдеби мемориалдық музейі ашылған болатын. Мұның себебі бар. Қаламгер 1854-1859 жылдар аралығында Семейде айдауда болып, 5 жыл ғұмырын осында өткізген. 1857 жылы Мария Исаеваға үйленіп, 1859 жылға дейін пошташы Липухиннің үйінде тұрған. Ғимарат 1838 жылы бой көтерген. Музей тарихы міне осы нысаннан бастау алады. Кейін оның жанына жапсарлас етіп жартылай ашылған кітап түрінде жаңа қос қабатты ғимарат салынған. Мұнда әдеби экспозиция, қор сақтау бөлімі және ғылыми кітапхана орналасқан. Қазіргі таңда музей қорында 24 мыңға жуық жәдігер сақтаулы. Осымен Семейдің мәдени өмірі атты бейне дәрісіміздің қаламыздағы музейлерге арналған бөлімі тамам. Дәрістің келесі бөлімі қаламыздағы театрлар мен кітапханаларға арналмақ.